Ассаламу алейкум, құрметті шаруа қожалық иелері. Агроворлд Қазақстан 16-шы көрмесіне Көкшетау қаласынан Алматы қаласына Қазагроэкспорт компаниясы келді. Добрый день, уважаемые аграрии. Компания «КазАгроэксперт» приехала в город Алматы, чтобы посетить выставку «Агроворлд Казахстан 2022». Это 16-я международная центрально-азиатская выставка международного масштаба, где собрались участники с разных стран. А сейчас давайте посмотрим, как же проходит выставка в городе Алматы. Познакомимся с участниками и с гостями данной выставки. Құрметті шаруа қожалық иелері, Ақтөбе қаласынан Қайрат аға, былтырдан бері біздің компаниядан агрегаттар алып, жақсы екенін айтып жатыр. Қазір ол кісінің өзін сұрап көрейік. Аға, біздің компания туралы жалпы не білесіз? Сіздің компания былтырдан бері жұмыс істеп жатырмыз. 4 агрегат алдық. 3 культиватор универсальный. Бір плуг PSQ 8 деген, 8 деген, PSQ 8. Қазагроэкспорт компания жалпы жұмысты тез жасайды, алған контракттарын уақытында орындайды, өздерінің жинап беретін мамандары бар, сол тез келіп, жинап беріп, арғашанда сол компаниямен істегенім мен ризамын. Жалпыға басқа агрономдарға біздің компанияның ұсынасыз ба? Басқа агрономдарға мына әсіресе көктем кезінде, егін кезінде, кейбір кезде біз үлгермейміз ғой ана протравка жасауға. Сол үшін біз сіздің универсалдық культиватормен пайдаланамыз. Ол деген үш функция жасайды. Бірден арамшөпті жабады, кесет, сосын ылғалды жабады. Прикатывающий ана нетен, дискілері бар. Бұлай оборудование жақсы. Бағаларда орташа, сапасы оборудованияңды жәмен емес деймін. Ақтайды, я барлығы. Ақтайды, ақтайды. Сон арқасында біз бұйыл 15-16, 20 центнерға шейін соны алдық. Жақсы, рахмет аға сізге. Наша компания «КазАгроэксперт», мы находимся в городе Кокштау. Мы занимаемся продажей сельхозтехники, агрегатов. Также у нас в продаже имеются растворные узлы «РУКОС». Это растворные узлы «Энагро». Вот растворный узел, конечно, меня интересует. Растворный узел, потому что я клубникой занимаюсь. У меня есть свой растворный узел, да. Но сейчас я на микрозелень еще перехожу. Ну, какие красивые трактора. Да, я являюсь менеджером именно по тракторам, но у нас, поэтому у меня вот раздатка именно по тракторам. А так у нас менеджера делятся, то есть кто-то занимается вот рукосом, кто-то занимается, например, по районам, по почвообработке, сеялки и так далее. Компания осы егіншілікпен айналысады, мысалы шаруа қожалықтармен және мал шаруашылықпен айналысатын шаруа қожалықтармен тығыз байланысты және олармен жұмыс істейміз. Техника ма сонда сіздерде или технология бересіздер ма? Техника бересіздер, иә? Қазақстандық өндіріс па сіздерде әлде шетелдік өндіріс па? Мысалы тракторлар осы ол Қазақстанда жиналған, иә, местный сбор. Агрегаттар олар уже ресейдікі, Беларусия, Польша, сенокосилкалар, пресс-подборщик. Ондайлар бар бізде? Бұндайларды бәрін алғанбыз, біз ана немен аламыз. Енді мүмкін келешекте қызығушылық болып жатса или кең масштабирование болып жатса алуға болады сізге. Мүмкін кеште жұмыс істейміз. Сізге рахмет. Құрметті шаруа қожалық иелері, Агроворлд Қазақстан Алматы қаласында біз 10-шы павильонда жүрміз. Сіздерге Қазагроэкспорт компаниясы толық ақпарат беріп және де қызмет көрсетеміз. Бізге хабарласыңыздар, кеттік жүріңіздер, қандай да бір қызықты выставкалар болып жатыр бізде. Агроворлд Казахстан 2022 расположился в нескольких павильонах. Мы сейчас находимся на 10-м павильоне. Посмотрим, как же здесь обстоят дела. Встретим наших аграриев, поговорим о выставке и покажем вам. Ассаламу
алейкум. Менің есім Серік, Қазагроэксперт компаниясы менеджер болам. Біздің компания жалпы бүкіл Қазақстан бойынша жұмыс жасаймыз. Мұнда байқасаңыз, бізде көптеген агрегат түрлері бар. Мысалға 2-7 метрліктен 9 метрліктен жер жыртуға. Барана. Иә, барана дисковый, растамаха. Сосын мысалға қазіргі бірінші орында тұрған алмаз заводы агрегаттар шығарудан. Қай завод? Алмаз, алмаз. Азаттайын ба бұрынғы? Жоқ. Қазір не? Барнаул қаласында, Россияда. Алмаз Барнаулда. Иә. Бұл қазір не? Тереңде 45 сантиметрге дейін алатын. Иә, жүзінде стрельчатые лапы. Культиватор. Тұрым, жақсы. Мынандай нелер шығарсаңыздар, енді керемет жақсы ғой оны. Обрабатывающий. Оны қазір қолданбаса ертең сорняк барлығы басып кетеді ғой ана. Иә. Сол үшін мынандай жақсы-жақсы нелер керек, агрегаттар. Иә. Жасалма менің сеткам. Рахмет. Егіншілікпен айналысасыз, иә? Қараңыз, біздің компания «Қазагроэксперт» Қазақстан бойынша жұмыс істейді, және бізде әртүрлі аспалы және тіркемелі агрегаттар бар. Мысалы, сейілкалар, әртүрлі очистительный системалар бар. Міне, мына жерде газетада бар біздің техникамыз, біздің раздаткамыз бар. Содан көруіңізге болады. Мүмкін келешекте сіз қандай да бір техниканы алғыңыз келе ма, жоспарыңыз бар ма? Бар, иә. Қандай жоспарыңыз бар? Техника обновлять етіп жатырмыз. Мүмкін «Қазагроэксперт» компаниясымен жұмыс істейтін боласыз. Өйткені бізде, қараңыз, сервисный обслуживание, гарантия бар, және доставкасы бәрі тегін заводтар. Соқалар бар, түрлі сейілкалар, культиваторлар. Сейілкалар бар ма? Бар, иә. Сейілкалар. Менің контакттарым бар. Егер де сұрақтарыңыз болса, сіздің да контакттарыңызды жазып қояйын. Площадь данной выставки около 2250 квадратных метров, где собираются ежегодно от 5000 и выше разных участников. Это сельхозтоваропроизводители и гостей выставки. Ассаламу алейкум. Менің есім Серік, Қазагроэксперт компаниясы менеджер болам. Бізде бұл біздің каталог Қазагроэксперт компаниясының. Жалпы біздің компания рынокта жүргенімізге 10 жылдан артық болды. Бізде сервисін служба бар, өзімізде манипуляторлармен доставка жасап береміз. Иә, көрдім. Барлығын құрастырып, жинастырып береді сізге. И сосын полияға апарып, сізге тест жүргізеді, көрсетеді, барлығын механизаторларға үйретеді. Мұнда культиваторлар бар, дискаторлар, клубтар, пласкорездар бар бізде, сейілкалар, түрлер бар. Бізде көптеген фирмалармен жұмыс жасаймыз. Завод автотехнология, Алмаз, Гибор, Фаворит, Импорт. Сейілка, Гибор, соларды рекламу жақсы көргім. Жақсы, жалпы сіз қандай егін шаруашылығымен айналысқан? Айналысқан жоқпын әлі. Енді бастайсыз ғой, енді, енді ойда деп сол. Жақсы. Мына сізге каталогты берейін. Қараңыз барлығын ақырын. Содан кейін мына менің визиткамды алыңыз. Осы нөмерге хабарласасыз, сізге доставка бесплатно. Сервис қызмет көрсетеміз тегін. Гарантия да береміз. Все, жақсы. Жақсы, рахмет. Добрый день. Как проходит ваша выставка? Отлично. Много разных партнеров, возможностей. Чем это нравится? Мы сами экспортируем сельхозпродукцию. Это масличные и кормовые культуры, семена. Мы экспортируем в Турцию, в Афганистан, Китай. И вот планируем в ближайшее время в европейские страны. Самое актуальное, наверное, это зерноочистительные машины. Вот недавно совсем как бы у нас стал вопрос, надо было обновлять наши машины старые. Мы вот искали ОВС-25-ки. Вот. И их аналоги. Смотрите, мы тоже поставляем ОВС-25. У нас есть огромный выбор разных зерноочистительных машин, в зависимости от того, какой результат вы хотите получить. Думаю, в дальнейшем мы будем сотрудничать. Надеюсь на это, да. То есть обменяемся контактами. Я вам могу отправить, да. Обменялись контактами, да. Спишемся еще.
Хорошо, спасибо. Казагроэкспорт может поставить вам такие маленькие трактора, да. 35 лошадиных сил, да. То есть 35 лошадиных сил можно также без кабины. То есть если вы только в летнее время будете его использовать. Ну, а есть ли ковшики там, передние там потом? Да, есть. Вот эти вот трактора, они собираются в Казахстане. Соответственно, у вас будут повышенные субсидии. Ну, мы сами доставляем. Наша компания находится вообще в городе Кокштау. Да, Кокштау. Собираются трактора в Костанае. И из Костанае уже непосредственно вам на хозяйство мы делаем доставку, сервисное обслуживание. Доставка тоже включается в цену, да, или да. как? Доставка включается в цену и сервисное обслуживание тоже. То есть у вас будет гарантия 2 года на тракторах.